Спорттық тода Абай облысының дене шынықтыру және спорт басқармасы және Алихан Бөкейхан университетінің қолдауымен жүзеге асуда. Атаулы іс-шараны Абай атамыздың әнімен шымылдығын ашты. Өткен жылы Рамазан Саттарұлы Мұхтар Әуезовтің туғанына 125 жыл толуына орай семейден бөрліге дейін ультрамарафон қашықтығын 10 сағатта жүгіріп өткен болатын. Биыл Рамазан Саттарұлымен бірге еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған кәсіпқой желаяқтар Жидебай бағытын бетке алып 160 шақырымдық жолды жүгіріп өтеді. Спортшылар дистанциясы 24 сағат ішінде жүгіріп өтуді жоспарлады. Бөрліге дейін жүгіретін стоп 50 миль немесе 80 шақырым қашықтықтағы 12 сағат ішін бағындырады. Бүгін Қазақ спорт тарихында алғашқы рет 100 мильдік жарыс өтпекші. Семей мен Жидебайдың ортасында 160 километрге 20-ға жуықты желаяқтар жарысқа шығады. Олар Қазақстанның әр қаласынан екі қатысушымыз, біреу Ресейден, біреу Қытайдан келіп отыр. Бұл жүгіру біз ұлы Абайдың 10 тамыз күніне белгіленген күніне арнаймыз. Құдай қаласа жыл сайын болып тұратын шара. Осы спорт арқылы, осы жүгіру арқылы Абайдың шығармашылығына сихатталып, Семей өлкесі Абай облысына сихатталады. Сондықтан жылдан жылға өткізуге лайықты шара деп ойлаймыз. Қатысушылардың көбі Семей мен өзіміздің осы өлкенің адамдары, бірақ болашақта географиясы кеңейеді. Қолдаушыларға, әріптестеріме, Евразия ұлттық университеті, Алихан университеті, Шәкәрім университетіне көп рахмет. Бұл 50 миль мен 100 миль ультрамарафонды қашықтық болғаны кейін, бұл желаяқтардың арасындағы бір гроссмейстерлік санаттағы жарыс. Сондықтан қатаң таңдау болды, іріктеп, лайықты желаяқтардың арасынан ең лайықсын таңдап алдық. Өйткені ұзақ қашықтық, оған ерекше дайындық керек. Жарысқа шығатын жаңағы 20 желаяқтың бәрі тәжірибелі, осы кезге шейін 5-6 жыл шұғылданып, бірнеше жарысқа қатысқандар. Аталған марафон алдағы уақытта да дәстүрлі түрде өтіп тұру жоспарлануда. Марафонға еліміздің әр жерінен жиналған Астана қаласы, Семей қаласы, Зайсан, Петропавл, Павлодар қаласы, сондай ақ көрші мемлекет Қытай Республикасынан және Ресей Федерациясынан бас құрап отыр. Спортшыларды қатаң түрде іріктеп алған, жас ерекшеліктері 30 жастан басталады. Ең үлкен спортшының жасы 62-де. Биылғы жылғы ультрамарафон ерлер арасында өтуде. Алдағы уақытта әйел адамдар да ортаға қосылуы жоспарлануда. Барлық қатысушылардың саны 18. Марафонға қатысушы желаяқтарда атаулы шараның қолға алынып, өтіп жатқандығына дән риза. Спортшылар барша ұйымдастырушыларға өз алғыстарын білдірді. Сол мына Абайдың 178 жылдығына арнап, сонау Астанадан осында кеп тұрып жүгіруге. Қазір 80 шақырымға шығам, жастармен таласам. Енді Алла білет. Сондықтан мынау Абай атамыздың тойы құтты болсын, халқымыз, еліміз, жеріміз аман болсын. Мына жүгірейін деп жатқан, организовать етіп жатқан Рамазан құрдасыма Алла разы болсын, осыны ұйымдастырған, осы көмектесіп жатқан халыққа рахмет, қолдап қоштап жатқан Семейдің халқына, осыған демеуші болып жатқан акиматқа рахмет, осы біздің нені мынау егер акиматты қолдамағанда бұл жарыс болмайтын еді. Оның бәрі оңай нәрсе емес. Мына жарыс деген біреудер ойлайды ғой, ойындастыру қиын, өте қиын. Бұл жерде бүкіл жақтан жиналды. Қазір 160 шақырымда кіл мықты баядан айналысып жүрген сондай шақырым жүгіріп жүрген жігіттер жиналды. Содарға сәттілік, аяқтары талмасын. Кім мықты сол жеңсін енді. Жидебай бөрілі 160 шақырым Семей Жидебай бағытында жарыс болайын деп жатыр. Қазақстанның түкпір-түкпірінен желаяқтар келіп осы өздерінің бақтарын сынаға алатыр. Барлықтарына сәттілік тілеймін, Алла жар болсын, аман есен финишқа жетуге Алла өзі нәсіп етсін. Енді біз 80 шақырымға Құдай қаласа Абай облысының атынан қатысайық деп жатырмыз. Енді барлық келіп жатқан қолдаушыларға, жерлестерге алғысымыз шексіз. Осындай марафон елімізде болып, Құдай қаласа жылдан жылға осындай
Ультрамарафон 9-шы тамыз күні Семейдегі Абай халқаралық әуежайының алаңынан басталып, 10-шы тамыз күні Абай күні Жидебайдағы Абай музей үйінің жанында аяқталады. Жарыс соңында ультрамарафонға қатысушыларға іс-шара демеушілері тағайындалған марапаттар мен сыйақыларды табыстайтын болады. Барша марафонға қатысушыларға сәттілік тілейміз. Аяулым Рахмыжан, Ғалижан Сәкенов, Арлан Исаков, арнайы ТВ-6 телеарнасы.